Шағын жарнамадан соң қайта оралдық достар. Таңсәрі бағдарламасы әрі қарай жалғасады. Студиямызға кезекті қонағымыз келді. Ендеше қарсы алайық актер Вайнер Ербол Әлмұхан. Қайырлы таң. Ербол, келе ғой. Келіңіз. Қош келдің. Әлшер Утиф ағамыз тағы бір жоба бастайын деп жатыр. Соған тағы бір бас рөлге шығайын деп жатырмын. Жарты жыл болды. Жарты жылдан асты десем де болады, шашымды өсіріп жүргеніме. Соған орай кішкене, а? Рөл үшін, иә. Шыққандай жаққа кішкене көріне тұрма деп еді, бірақ келдім. Бұл енді не емес қой, кино емес, сериал емес, иә. Сол рөлің жайлы, сол жоба жайлы шет жағасын хотя бы айтуыңа бола ма, болмай ма әлде? Мен Әлшер тоже білем ғой енді. Дегенге не істеп отырмын да, мысалы парик деген дүние бар, неге өсіру керек болып жатыр? Бұл кісінің сондай несі, талабы сондай, андай шынайылықпен түсіргісі ма, даже кейбір мысалы мұрт сақал қою деген нәрселер бар ғой, соның өзіне дейін кәдімгідей шынайы өсіру керексің да. Мен бірақ енді мұрт сақал тоже тұрады, бірақ менде натурамда ондай өспейді, сондықтан босай бола берсін деп. Шашпен ғана шектелеміз деп. Ербол да, мен де Әлішердің проекттерінде түскенбіз. Сондықтан да мен де айта аламын, мен бұған дейін сақал мұрт дегенді мүлде өсірмеген. Осы Әлішердің проектіне түсем деп мен мұртты өсірдім, одан кейін артынан сақал да кетті. Сондықтан да Ербол екеумізден Әлішерге жалынды сәлем. Енді сол образыңыз, роліңіз туралы айтып өтсеңіз, қандай жанрда болады? Комедия бола ма, білмеймін, драма бола ма? Оны айтуға бола ма екен? Айтып білмеймін. Шет жағасын деп шет жағасы бүйтіп сұрады жаңа. Стилі бөлек, түсіру стилі. Макюментарий деп аталады. Сондай документальный форматта түсіріледі. Документальный фильмдерге пародия ма, примерно. Түсінікті, түсінікті. Енді ол жайлы көп айта бермейік, өйткені ертең қызық болмай қалуы мүмкін. Одан да біз сенің басқа да шығармашылығың жайлы айтайық. Жақында сіз көрінбей кеттің дейсіз. Жақында Ербол YouTube арнасына, яғни платформасына өзінің жеке проектін түсірген болады. Сол жайлы айта кетсек. Көкшетауда бір инвестор кісілер табылды. Сол жақтың бір-екі адаммен қосылып сериал түсірдік. Әр сахнаға елімізге танымал жұлдыздарды алып түсірдік. Сериалдың аты «Якайра» деп аталады. YouTube-та бар. Бірақ өкінішке орай ол қатты тепкен жоқ, короче. Оған не себеп болды деп ойлайсыз? Оған енді жарнамасы аздау болып қалды. Жарнамасы жоқ, жарнамасы жақсы болды. Просто с нуля басталды да барлығын жаңа канал. Сондықтан кішкене қиындау болды. Примерно 40 мың ба сондай просмотр бар. Енді біз оны каналында аудиториясы бар платформаға салып көрдік осы бір апта бұрын. 130-дан астам қаралым жинады. Енді ой келіп тұр, дальше түсіреміз де түсірмейміз де, сол белгісіз болып жатыр. Сен қаралымдар жоқ деп көңілгің түсіп кеткен сияқты, көңілгіңді түсірме, себебі сен еще ол жерде режиссер болдың, ә? Сондықтан да бұл саған үлкен сабақ болды, үлкен тәжірибе деп ойлаймын. Сондықтан да еш көңілгің түсірудің қажеті жоқ менің ойымша. Енді осы тұрғыдан алатын болсақ, өзіңіздің арғарай жоспарларыңыз, жобаларыңыз бар ма? Енді қазір көрем деп айтып жатсыз ғой, ала қаласа YouTube-ты жалғастырамыз ба, жоқ па десе. Өзіңіздің, білмейін, басқа қырыңызды көрсету, басқа жағынан таныту деген сияқты. Бұйырғанын көреміз, бірақ ойда бар, біраз нәрселер бар. Басқаша бағытта уақыт алып береді ғой, ешқандай айтып ауыздан авария болып неғылмай қояйын. Құдай қаласа, бәрі өз уақытымен. Сол уақытта көреміз. Дұрыс, бәрекелді, бар жақсылық тілейміз. Ербол, бүгін қандай күн екенін білесің бе?
Bugün әлемде жарайт білмейді. Жарайт білмейді. Бүгін әлемде қоршаған ортаны қорғау күні екен, да? Сенен сұрайын деп жатқаным, сен осы қоршаған ортаны қорғауға, жалпы эко белсендігіне өзіңді жатқыза аласың ба? Қоқыстарды мысалы бөлу деген сияқты, я қадағалау, артын жинап жүру. Негізінде мен өтірік айтпай қояйын, мына жерде. Дұрыс. Көрген нәрсемді мусорға тастаймын деген сияқты. Мысалы, басқа біреудің тастаған мусорын. Бірақ, по возможности, мысалы, көріп қолып атсам, кейде болады, мен өзі андай құбылмалы адам, не бойынша, гороскоп бойынша, близнецы ғой, егіздер. Үш близнецы. Бәрсен, я, мен сені натамдық қоя ма? Неге жақын тартып отырық, өзге де отырық. Сондайда, по настроению могырыш, кетіп баратам. Жаным аш. Осы бір бақтердің не әдеті дейім да, қонақ келсе қасына жайғасып алып, ұнатқан қонақтарының жанына жайғасып алып. Туған күніңіз қашан? 7 маусым. 19 маусым, 29 мамыр. Қазір нумерологты шақырып жібереміз да, мінезіне сипаттама аламыз. Тұрсыңгіл қайдасыз десеңіз? Сонымен айтып жатсыз құбылмалы деп. Кейбіреуін көріп қалсам, түгем, біреудің мусорын түгем. А өзіңізбен бірге алып кете саласыз? Иә, біреудің орнына түге салуға болады. А бірақ кейде көремді, бірақ түкпей өтіп кетемін. То есть чуть алыс болса деген сияқты. Жүрген кеп тұрады дейсіз ғой, не мынау? Тастап кеткен дейсіз? Кейде, иә, кейде, бірақ қандай жаңағындай өтірік айтпай қояйын, түкпей кетіп қалатын бар. Енді мынау егіздер деп айтып жатсыз ғой, мынау Бақтияр да, мен де жалпы шығармашылықта жүрген адамдарымыз ғой, мінезіміз құбылмалы болады да кейде. Мына нәрсені бастайсың да, соңына дейін апарам ба, апармайын ба деген сияқты. Сізде қалай? Жоқ, сіз міндетті түрде бастағаннан кейін әрбір ісіңізді соңына дейін жеткізесіз бе? Соңына дейін жеткіземін деп не алмай қойын ба қалай? Соңына дейін жеткізуге тырысам барынша, потому что бастадым, ойымда тұр. Ол нәрсе даже дәл қазір болмаса да, кейінірек деген нәрсеге қойып қоямын да, кейінгі планға. Сіз ше, Бақтияр? Егіздердің әңгімесі болып кетті мына жерде. Мен өте құбылмалымын. Тағы да мен сіздерге бір ақпарат айта кетейін. Егіздер танымал адамдардан Виктор Цой егіздер болған екен. Және де оның бір досынан сұраған кезінде, Виктор Цой қандай адам деп сұраған кезінде, былай жауап берген екен сол досы. Виктор Цой көңілге керемет кезінде ең жақсы адам, одан жақсы адам жоқ. Көңілге нашар кезінде, одан нашар адам жоқ деген екен. Сондықтан да біз сол көңіл күйімізге байланысты жүретін адамдарымыз ғой, егіздер. Көңіл күйге байланысты жүреміз, бірақ көтеріңкі болғанын қалаймыз ғой енді. Сіз бар, өз бар, көрермен бар. Легендалар жалпы білгенсе дейді ғой көбісі. Дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Ал енді бізде, Ербол, сенімен керемет ойын ойнағымыз келіп тұр. Біз қазір LED экранға, иә? Иә, суреттерді береміз. Смайликтермен фильмдердің атын жасырамыз. Мінекі 4 смайлик тұр бізде. Осы әлемді, қандай әлемдік фильм екенін сен табуын керек. Ал, ойланып көріңіз. Жоқ, ойланып көрейік, қара. Балғая біріншісі. Одан кейін 3 бұлт. Балға, бұлт. Бұлт қақты... Қақта. Далада. Мен бұл мен сөйлесем, сіз сөйлесіп кететін жақсың. Бұл қайда болады? Бұл аспанда, небесный бір деңе деген деп па? Иә. Небесный молоток десе. Білмедім мен, шынымды айтайын. Енді балғамен қағады ғой. Иә. Орысшасы қалай? Стучать, да? Сонда стучать. Небесное стучать, да? Эй, да стучаться до небес. Да стучаться до небес. Келесі фильм. Я. Ал, енді. Мынау енді оңай. Әлемге әйгілі фильм. Қозы көрдіңіз ба? Эй, мынау. Жоқ, не ма? Қошқар мендеге дедің. Бұл фильмде кім ойнайтынын айтасың? Келін. Энтони Хопкинс ойнайды. Енді қарасыш сен, ана неге, смайлікке қарасыш, анау аузы жауып тұр, яғни үндемеу деген сияқты. Енді соның, әрине, біздің әлемдік фильм болғандықтан енді орысша болады аттары. Ал аналар не? Қозылар? Сонда? Не говори, бір неге ма? Өй, мынау кино көрмеген. Қазақшасын жасымыз керек еді ғой. Қайтып жүрсің? Энтони Хопкинсінің «Молчание ягнят» деген киносы көрмеген. Сесе, көрмеген бірақ қазақсың. Мынау енді ягняты емес, енді жарайды.
Енді смайликпен құсатқан ғой, Аня. Тағы, тағы қандай? Аха. Бұл соңсыз болсын енді, ақыр білмейді екен. Планета обезьяна ма? Ой, бәрекелді. Таптау ақыры. Жарайсың. Біреуіңе таппаңыз. Анау-мынау дей бермейсіз, кішкене қонаққа. Мен бұның қасына отырған едім, что-то киноны білмейді екен. Өмірдегі ағам ғой, бұлай да ойнаймыз біз. Шай қойып беру керек болды ғой мына жақта, білмейді-білмейді деген сияқты. Келесі жолы сіз келген кезде бар ғой. Енді осы салада жүрген адамсыз ғой, бір тапсырманы дайындап қойыңыз. Біз Бақтиярды сынап көрейік те. Ол да осы кино саласында жүрген адам ғой. Әлде сен өзің бағдарламасы болды, сөйтіп мені шақыр, сөйтіп сынайсың. Мына бағдарламаны өзім ашып алғам ғой мен. Сосын келген қонақтар сынап отырмын дейсіз ғой. Иә. Ербол, енді сенде қазір керемет мүмкіндік бар. Өзіңнің телекөрермендеріңе, өзіңнің фанаттарыңа сәлем жолдауыңа болады. Барша қазақстандықтар қай камераға қараймын мен? Қызыл жан. Кез келген қайсысына қарасаң сол ала береді. Алдыңызда тұр. Барша қазақстандықтарға сәлем, қайырлы таң. Баршаңызға сәттілік, күндеріңіз сәтті өтсін. Аман болайық, бар болайық. Денсаулықтарыңызға қарап жүріңіздер. Ауырмаңыздар. Көп рахмет. Біз енді Алишердің фильмін күтеміз. Қазір де Алишер түсірілім жасап жатыр. Оны да күтеміз. Сондықтан да саған шығармашылық табыстар тілейміз. Ербол, келгеніңе көп-көп рахмет. Сіздерге рахмет. Жетістіктеріңіз көп болсын. Жаңалықтарыңмен бөлісіп, бізге жиі келіп тұрыңыз. Үлкен рахмет сіздерге де сәттілік. Көп рахмет, күніңіз сәтті өтсін. Ал біз қазір келесі кезекті сюжетке бергіміз келеді, бірге көрейік.